Елордалық оқушы Кипрдің білім грантын жеңіп алды. Аңсар Жанахметов Алтын түлек республикалық олимпиадасына қатысып, осындай жүлдеге ие болды. Елімізде жыл сайын өткізілетін білім бәйгісіне жүздеген озат оқушы қатысады. Олимпиаданың мақсаты жоғарғы сынып оқушыларын ғылымға баулу, математикалық ұғымдарды талдап, күрделі есептерді шешуге дағдыландыру. Толығырақ келесі бейнематериалда. Мектептегі ұстаздар қауымның бетке ұстар оқушысына деген құрмет қошеметі осындай. Бастауыш сынып оқушылары да аңсардан үлгі алады. Өйткені ол оқуға деген құштарлығының арқасында ата-анасына салмақ салмай, шет мемлекетте білімін тегін шыңдамақ. Бұл Кипр ғылым университеті өте жаңадан ашылған университет. Яғни Еуропа болғанымен өте білімі дамып жатыр. Уда көбінесе туризм саласы дамығанымен, мен математика олимпиадаға қатысқан соң инженерия факультетіне түстім. Төрт жыл оқу керек және бір жыл оқу үшін 1,5 миллион теңгедей бағасы. Аңсардың анасы да мұғалім. Осы мектеп қабырғасында орыс тілі және әдебиеті пәнінен сабақ береді. Олын бала кезінен терең білімнәрімен сусындауға, табанды болуға ынталандырып келеді. Менің баламның жетістігі әрине ең алдымен өзінің жетістігі, өйткені Аңсар арғашында өз бетімен көп жұмыс жасайды, көп оқиды, көп есептерді шығарады, кітап көп оқиды, апта сайын кітапханаға барып, классикалық әдебиетті алып, сол классикалық әдебиетті оқиды көбінесе. Одан кейін әрине Аңсардың жетістігі бұл оның мұғалімдерінің жетістігі. Аңсарға тағдыр шешті олимпиадаға қатысуға кеңес берген ең алғашқы жан Жадыра Еділбаева. Математика пәнінің мұғалімі қарамағындағы оқушысының қатарластарынан алғыр екенін жасырмады. Аңсар мен осы мектепте 10 сыныптан бастап оқиды. Өте алғыр, қарапайым бала. Басында өзінің қабілетін байқамайтын, одан кейін өзінің жан-жақты ізденуі, өзін-өзі реттеуі, өзін-өзі арғыда дамытуынан оның бір бөлек бала екенін байқадым. Өзімнің осы 14 жыл еңбек жолымда осындай баланың шынында да бірінші көруімде. Ол баланың шынында да өзі ортада, өзіне не керек екенін біле алатындығы барлығы мені таң қалдырды. Ол балаға сабақ бергенін өзін мақтан тұтамын. Талабы таудай Аңсар білімін жетілдірген соң Қазақстанға оралады. Магистратураға түсіп, отандық ғылымның дамуына сүбелі үлес қосқысы келеді. Мирлан Алтынбек, Руслан Алиев, хабар 24.